Оқу жылынан аяқталуына санаулы күндер қалды. Облыста 2023-2024 жылғы оқу жылында 12 мыңнан астам түлектер мектеп қабырғасымен қоштаспақ. 11-ші сынып түлектері 11 жыл бойы бойына сіңірген өнер білімдерін алдағы күндері жақындармен қуана бөліспек. Биылғы оқу жылынан сонда нендей өзгерістер орын алмақ? Бұл туралы баспасөз алаңында басқарма өкілдері баяндады. Баяндамаға сүйенсек, биылғы оқу жылының аяқталуына байланысты 24 мамыр күні барлық мектептерде білімім отанымы атты жалпы республикалық бірыңғай тәрбие сағаттары өтілмек. Ал 25 мамыр күні мектеп бітіруші түлектер үшін арнайы мектебім саған мың алғыс тақырыбында іс-шара өткізуге барлық мектеп ордасы міндеттелді. Аталған іс-шара мектеп басшылығының бұйрығымен ата-аналардың қадағалауымен бас комитеттің рұқсатымен өткізілмек. Айта кетсек, білім алушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мектеп бітірушілер үшін салтанатты іс-шараны міндетті түрде мектеп қабырғасында және алаңында өткізу үшін арнайы басшылық тағайындалмақ. Сонымен қатар аталмыш іс-шарада Жамбыл облысы полиция департаменті мен полиция қызметкерлері күшейтілген бағыттағы жұмыстарын жауапкершілікпен атқармақ. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі тарапынан 24-25 мамыр күндеріндегі іс-шараларды өткізу туралы ұсынымдардың білім мекемелеріне таратылғанын, балалардың жан-жақты қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында мектептерде әр сынып бойынша ата-аналар жиналыстары өткізіліп, ата-аналар чаттарына жадынамалар жолданғанын хабарлаймыз. Сонымен қатар, іс-шараларды өткізу барысында ата-аналар тарапынан жауапкершілік тұтынуды маңыздылығын есте сақтауды сұраймыз. Бітіруші 9-шы және 11-ші сыныптың түлектері үшін «Мен мектеп ұстаз» атты тақырыбында мектеп қабырғасындағы балалық шақтан болашаққа қадамы туралы өз ойларын эссеге жазу ұсынылады. Мұндағы негізгі мақсат білім алушы түлектерге ардақты ұстаздарын құрметтеуге, ұшқан ұясына әрдайым қамқор болуға, алған білімдерінің нәтижесін алдағы уақытта дұрыс пайдалана отырып, болашақта мықты маман атағын алып, елін сүйгіш, адал азамат болуға тәрбиелеу болып табылады. Нұржамал Үкібай, Әлімжан Ақбаев, 77 News.